Татарстандағы Қазан федералды университеті өз тарихын 1804 жылдан бастайды. Ол Мәскеу мемлекеттік университетінен кейінгі Ресейдегі ең көне екінші оқу орны. Бұл білім ордасында Қазақтың талай игі жақсылары білім алған. Оқу орнының елімізбен байланысы күні бүгінге дейін үзілген жоқ. Қазір бұл жерде көптеген қазақ жастары білім алып жүр. Тарихы бай Қазан федералды университетінің кітапханасында көнеден келе жатқан кітаптар көп. Әлемнің әр түкпірінен жиналған құнды жазбалардың жалпы саны 150 мыңнан асады. Мәселен, менің қолымдағы мына бір құнды кітап 1724 жылы Амстердам қаласында басылып шыққан. Баға жетпес байлықты университет көзінің қарашығындай сақтап отыр. Бұл жерге бөгде адамдардың кіруіне тыйым салынған. Кітапхана меңгерушісі арнайы келгенімізді естіген соң ғана біздің арнаның түсіру тобына рұқсат берді. Көп кітаптың арасынан қазаққа қатысы бар дүниені таптық. Ол Жәңгір ханның университетке берген сыйы. Передал Жәңгір хан, к сожалению, не остались в Казани. Жәңгір хан 1839 жылдан бастап түрік, араб, парсы тілдеріндегі бірнеше қолжазбаларды университетке сыйға тартқан. Олардың түпнұсқасы өкінішке орай бізде сақталмады. Себебі 1854 жылы Санкт-Петербург университетіне берілген. Абырой болғанда қолжазбалардың бірі Қазан университеті кітап ретінде 1854 жылы шығарып үлгеріпті. Қазір ол бізде сақтаулы. Жәңгір хан Қазан университетінде екі мәрте болып, оның құрметті мүшесі атанады. Осы сапарлардың әсерінен кейін ол Бөкей ордасында алғаш рет мектеп ашады. Жәңгір ханның өзі ерекше құрмет тұтқан осы Қазан университетіне жерлестеріміздің ықыласы әлі ерекше. Оқу орнында қазір 214 қазақ студенті білім алуда. Біз Қазақстандағы жоғарғы оқу орындарының барлығымен дерлік әріптестік жөнінде меморандумға қол қойдық. Бірлескен жобаларды іске асырып жатырмыз. Әсіресе соңғы 1-2 жылдың көлемінде байланысымыз жан-жақты дамып келеді. Себебі Еуразиялық экономикалық одақ аясында тек экономикамыз ғана емес, білім, ғылым, жалпы гуманитарлық саладағы ынтымақтастығымыз да бекуі тиіс. Университет басшылығы сұхбат кезінде Қазақстанның дамуын жоғары бағалап, ел экономикасына қызмет ететін кадрларды дайындау ісіне алдағы уақытта да атсалыса беретіндерін жеткізді. Нұртас Солтанұлы, Айнагүл Серікқызы, Қазан қаласынан.